Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның заманында Арабистанда адамдар діни өлшемдерден алыстап, бай, кедей, күшті, әлсіз, қожайын, құл сияқты сыныптарға бөлінген болатын. Алдыңғылар кейінгілерді езгіге салып, оларды адам қатарында санамайтын. Әлсіздердің малдары талан-таражға түсетін, және бұл қарақшылыққа қой дейтін адам табылмайтын. Адамзат Алла тағалаға деген иманнан туындайтын ар-намыс, ұят пен қорқыныштан мақрұм болып, адамгершіліктен барынша алыстаған еді. Әр түрлі адамға жат қылықтар, намысты аяққа таптайтын арсыз істер халықтың көзінше істелініп, құмар, ішкілік, жезөкшелік тұрмыстың мәніне айналған еді. Адам өлтірулер, зынақорлық, зорлық, зомбылық пен қарақшылық кеңінен таралып, қорланған адамдардың шырылдаған дауыстары көкке жеткен еді. Елдер ұятсыздық пен сауатсыздық батпағына батқан, әйелдер мал сияқты алып сатылып, қыз балалар тірідей жерге көмілетін. Ең жаманы қатал жүректі, қырсық және мейірімнен жұрдай бұл адамдар өз қолдарымен жасаған, пайдасы да зияны да тимейтін пұттарға табынуды үлкен абырой деп санайтын. Адам алейхиссаламнан бері әлемде мұндай дәрежеде жабайылық, бұзақылық, ұятсыздық, күпіршілік және төмендік болмаған еді. Адамдар хайуанға айналғандай бір-біріне жау болып, қоғам кез келген сәтте жарылуға дайын қайнаған қазандай еді. Адамдардың бұл пәлекеттерден құтылып тыныштыққа, рахаттыққа жетулері үшін осындай қараңғылықта бақыттылық күннің тууы керек еді. Сол бақыттылық таңы атса, күпіршіліктің орнын иман, зұлымдықтың орнын әділет, надандықтың орнын ілім иеленіп, адамдар дүниеде және ақиретте мәңгілік бақытқа қауышар еді. Сол күндерде сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға алдымен шынайы садық түстер көрсетіле бастады. Көрген түстері өңінде дәлме-дәл шығып жатты. Бұл жағдай 6 айға дейін жалғасты. Уахайдың келер уақыты жақындағанда «Я Мұхаммед» деген дауыстар көбейе бастады. Содан кейін ол оңаша қалуды қалап, Хира тауындағы бір үңгірде осы түстер жайлы ойланатын. Кейде Меккеге түсіп Қағбаны тауап ететін. Сосын үйінде бір шама демалып, қасына бір-екі азық алып, қайтадан Хира тауындағы үңгірге шығатын. Ол жерде тәфәккүр мен ғибадатқа берілетін. Кейде сол үңгірде бірнеше күн қалып қоятын. Ондай кездерде Хадиша анамыз радиаллаху анха тамақ жіберетін немесе өз алып баратын. Пайғамбарымыз 40 жасында бір Рамазан айында тағы да Хира тауына барып, оңаша отырып тәфәккүрге шомған еді. Рамазанның 17-сі дүйсенбі түні түн ауғаннан кейін атын шақырған бір дауыс естіді. Басын көтеріп айналасына қараған кезінде сол дауысты тағы естіп, кенеттен айналасын бір нұрдың қаптағанын көрді. Содан кейін Жәбірил алейхиссалам келді де оқы деді. Пайғамбарымыз оған мен оқымағанмын деді. Сол кезде періште оны құшағына алып қатты қысып оқы деді. Ол тағы да мен оқу білмеймін деп жауап берді. Жәбірил алейхиссалам тағы да құшақтап қысып оқы деді. Тағы да оқыған емеспін деп жауап берді. Ол тағы да қысып босатты да жаратушы Алланың атымен оқы. Оқы, Алла өте қайырымды. Ол қаламмен үйретеді, білмегендеріңді үйретеді деген мағынадағы Алақ сүресінің алғашқы 5 аятын әкелді. Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды онымен бірге оқыды. Алғашқы уахай осылай келді. Және бүкіл әлемді жарқыратқан исламның күні осылайша туды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қатты толқып, Хира тауындағы үңгірден шығып, төмен түсе бастады. Таудың ортасына келген кезінде бір дауыс естіді. Жәбірил алейхиссалам, «Я Мұхаммед, сен Алла тағаланың расулысың, мен Жәбірилмін» деп өкшесімен жерді тепті. Тепкен жерінен су шығып, сол сумен дәрет ала бастады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оған мұқият қарап тұрды. Жәбірил алейхиссалам дәрет алып болғаннан кейін пайғамбарымызға көргеніндей етіп дәрет алуды сұрады. Пайғамбарымыз дәрет алып болғаннан кейін Жәбірил алейхиссалам имам болып екеуі 2 рекат намаз оқыды. Содан соң Жәбірил алейхиссалам, «Я Мұхаммед, Раббың саған сәлем айтты» деп артынан Алланың, «Сені менің жындар мен адамдарға жіберген расулымсың. Олай болса оларды таухидке шақыр» деп бұйырғанын айтып көкке көтерілді. Сүйікті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осылайша Жәбірил алейхиссаламды көзімен көріп сөйлесті.
Пайғамбарымыз үйіне жеткенше жолдағы тастар мен ағаштардың «Ассаламу алейке я Расулуллах» деп тұрғанын естіді. Үйіне барып «Менің үстімді жабыңдар, менің үстімді жабыңдар» деп үрей басылғанша оранып демалып жатты. Сосын көргендерін Хадиша анамызға айтып берді. Жабрил алейхиссалам көзімнен ғайып болды, бірақ оның айбаты мен қорқынышы әлі мені тәрк етпеді. Халықтың мені жындыға шығарып, тіл тигізіп мазақтауларынан қорықтым деді. Осы жағдайды және осы күнді көптен күткен Хадиша анамыз, Алла тағала сақтасын, Хақ тағала сізге жақсылық береді және қайырдан басқа еш нәрсе тілемейді. Құдай үшін осы үмметтің пайғамбары болатыныңызға сенемін. Өйткені сіз қонақты жақсы көресіз, шындықты айтасыз, сенімдерді ақтағансыз, әрқашан әлсіздерге көмектесіп, жетімдерді қорғайсыз. Мінезіңіз жақсы, бұл қасиеттердің иесінде қорқыныш болмайды деді. Сөйтіп бұл жағдай туралы сұрау үшін Уарақа бин Науфалға барады. Уарақа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның айтқандарын тыңдағаннан кейін: «Сүйінші, ей Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам, Алла тағалаға ант етемін, сен Иса алейхиссалам хабар берген соңғы пайғамбарсың. Саған көрінген періште сенен бұрын Мұса алейхиссаламға да келген Жабрил алейхиссалам. Әттең жас болсам ғой, қауымың сені Меккеден қуып шығарған кезеңге дейін жетсем, саған көмек берсем ғой. Қысқа уақыт ішінде саған уағыздау және дінің үшін күресу бұйрығы келеді», деп пайғамбарымыздың қолын сүйді. Көп уақыт өтпей Уарақа бин Науфал қайтыс болды. Пайғамбарымызға пайғамбарлығы білдірілген алғашқы уахи осылай келген болатын. Уахи осыдан кейін тоқтап 3 жылға дейін келмеді. Осы арада Исрафил алейхиссалам деген періште келіп, біраз нәрселер үйретті. Бұлар уахи емес болатын. Осы кезең ішінде кей кездері пайғамбарымызды мазасыздық басатын. Пайғамбарымыз ренжіген кезде Жабрил алейхиссалам көрініп: «Ей Хабибалла, сен Алла тағаланың пайғамбарысың» деп жұбататын. Пайғамбарымыз былай дейді: «Уахи тоқтаған кез болатын. Хира тауынан түсіп келе жатқанда кенеттен көктен бір дауыс естідім. Көкке қарадым, Жабрил алейхиссаламды көрдім. Ол жер мен көктің арасындағы бір орында отыр екен. Мен қорықтым, үйге барып, мені бір нәрсемен жабыңдар дедім. Хақ тағала уахи жіберді: «Ей бүркенген пайғамбар, тұр да қауымыңды Алла тағаланың азабымен қорқыт. Иман келтірмесе азапқа ұшырайтындықтарын хабарла. Раббыңды тәкбір ет, киіміңді таза ұста» деген мағынадағы Муддассир сүресінің алғашқы аяттарын жеткізді. Бұдан кейін аяттар үзілмеді. Пайғамбарымыз адамдарды исламға шақырып, Алла тағаланың бұйрықтары мен тыйымдарын уағыздай бастады. Жабрил алейхиссалам уахия келгенде кейде адамның кейпіне еніп келетін, кейде пайғамбарымыздың жүрегіне білдіртетін. Пайғамбарымыз оны көрмейтін, кейде түсінде, кейде қорқынышты гуіл болып келетін. Уахидің ең ауыры осы болатын. Бұл сәттерде суық күннің өзінде пайғамбарымыздың маңдайынан тер сорғалайтын. Түйенің үстінде болса уахидің ауырлығынан түйе жерге жатып қалатын. Жанындағы сахабаларда уахидің ауыр болып келгенін сезінетін. Жабрил алейхиссалам бірнеше рет өзінің кейпінде келді. Алғашқы уахидің келуімен пайғамбарлық қызметін бастаған Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам исламды уағыздауды 23 жыл жалғастырды. Оның 13 жылы Меккеде, 10 жылы Мәдинада өтті. Құран кәрім 22 жыл, 2 ай, 22 күн мерзімде уахи болып түсіп біткен. Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам умми болатын. Яғни кітап оқымаған, жаза алмаған, ешкімнен сабақ алмаған. Меккеде туылып белгілі адамдардың арасында өскен. Солай бола тұра, ол Тәурат пен Инжилде грек пен римдіктер кезеңінде жазылған кітаптардағы мәліметтерден хабар берген. Исламды тарату үшін хижреттің 6 жылында Кіші Азия, Иран және Хабаш, Эфиопия билеушілеріне және басқа да араб патшаларына хаттар жіберді. Оған 60-тан астам шетел елшісі келген. Бұл жағдай Құран кәрімде былай баяндалған: «Сен бұл Құран кәрім келместен бұрын бір кітапта оқыған жоқсың, жазу жазбадың. Оқып жаза алатын болсаң басқалардан үйрендің деулер мүмкін еді» деп хабарланған. Хадис шерифте де «Мен умми пайғамбар Мұхаммедпін, менен кейін пайғамбар келмейді» деген. Сондай-ақ Құран кәрімде былай делінген: «Ол Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам өздігінен еш нәрсе айтпайды. Оның сөздері
оған вахиймен білдіріледі, үйретіледі деген. Алғашқы мұсылмандар. Пайғамбарымызға алғашқы вахий келгеннен кейін алғаш иман келтірген Хадиша анамыз болды. Ешқандай да сенімсіздік танытпастан исламды дереу қабылдап, алғашқы мұсылман болу құрметіне ие болды. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам Хадиша анамызға Жабрил алейхиссалам үйреткенде етіп дәрет алуды үйретті. Сосын пайғамбарымыз имам болып, екеуі бірге 2 рәкат намаз оқыды. Хадиша радиаллаху анха пайғамбарымыздың әр сөзіне, әр бұйрығына толығымен бағынды. Осылайша Алла тағаланың дәргейінде үлкен дәрежелерге көтерілді. Пайғамбарымыз қайғырса, қарсы шыққандарға ренжісе, оны жұбатып қайғысына ортақтасатын. Ол бұлай дейтін: «Я Расулалла, еш ренжімеңіз, қайғырмаңыз. Ақыр соңында дініміз күшейіп, мүшриктер құриды. Қауымыңыз сізге бағынады». Хадиша анамыздың осындай қолдау көрсетуінің сияпаты ретінде бір күні Жабрил періште келіп: «Я Расулалла, Хадишаға Алла тағала сәлем айтып жатыр» дейді. Пайғамбарымыз: «Ей Хадиша, міне Жабрил алейхиссалам саған Алла тағаланың сәлемін алып келді» деген. Пайғамбарымыз бір жолы Алла тағала Хадишаға жәннатта інжуден бір үй бергені жайлы сүйіншілеуімді бұйырды. Ол жерде ауру, мұң және бас ауру деген жоқ деген. Хадиша анамыздан кейін ересектер арасында алғаш мұсылман болған кісі пайғамбарымыздың жақын достарының бірі Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анху еді. Абу Бакр 20 жыл бұрын бір түс көрген болатын. Аспаннан толған ай түсіп, Қағбаға келген екен. Бөлшектеніп, әр бөлігі Меккедегі әр үйдің төбесіне түсіп, сосын бұл айдың бөлшектері қайтадан жиналып, бірігіп көкке көтеріліпті. Ал Абу Бакрдың радиаллаху анху үйіне түскен бөлшегі көкке көтерілмей қалады. Мұны көрген Абу Бакр дереу үйдің есігін жауып, бұл айдың кетуіне кедергі жасайды. Абу Бакр радиаллаху анху оянып, таңертең дереу яһуди ғалымына барып, түсін айтып береді. Ол ғалым: «Бұл шатасқан түстердің бірі, сондықтан оны жоруға болмайды» дейді. Бірақ бұл түс Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анхуның ойынан кетпей, яһудидің жауабына қанағаттанбайды. Бірде саудаға барғанында жолы дінбасы Бахираның өлкесіне түскен болатын. Көрген түсін Бахирадан жорып беруді сұрағанда, Бахира: «Сен қайдансың?» деп сұрады. Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анху: «Құрайштанмын» дегенде, Бахира: «Сол жерден бір пайғамбар шығады, және тура жолының нұры Меккенің барлық жеріне таралады. Сен оның уәзірі, қайтыс болғаннан кейін халифасы боласың» деді. Абу Бакр радиаллаху анху бұл жауапқа қатты таңырқады. Бұл түсі туралы ол Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламның пайғамбарлығы білдірілгенге дейін ешкімге айтпады. Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам пайғамбарлығын жариялаған кезде Абу Бакр Сиддиқ радиаллаху анху дереу пайғамбарымызға жүгіріп барып: «Пайғамбарлардың өздерінің пайғамбар екендіктеріне дәлелдері болады. Сенің дәлелің не?» деп сұрады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: «Бұл пайғамбарлығыма дәлел сенің көрген түсің. Ол түсті сен яһуди ғалымына жортуды қаладың. Ол ғалым шатасқан түс жорылмайды» деді. Сосын дінбасы Бахира дұрыс жорып берді деп Абу Бакрге қарап: «Ей Абу Бакр, сені Аллахқа және Расулына шақырамын» деді. Сол кезде Абу Бакр: «Куәлік етемін, сен Алла тағаланың расулысың. Сенің пайғамбарлығың ақиқат және әлемді жаратқан нұр» деп мұсылман болды. Пайғамбарымыз бір күні Хадиша екеуі намаз оқып тұрғанда, оларды Әли радиаллаху анху көрді. Ол кезде ол 10-12 жастар арасында болатын. Намаздан соң бұл не деп сұрады. Пайғамбарымыз: «Бұл Алла тағаланың діні, сені де осы дінге шақырамын. Алла тағала бір, серігі жоқ, сені бір болған теңдесі жоқ Аллахқа иман етуге шақырамын» деді. Әли радиаллаху анху алдымен әкеммен ақылдасайын дегенде, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам оған: «Исламға кірмесең, бұл сырды ешкімге айтпа» деді. Әли радиаллаху анху ертеңіне таңертең пайғамбарымызға барып: «Я Расулуллах, маған исламды үйретіңіз» деп мұсылман болды. Әли радиаллаху анху мұсылман болғандардың үшіншісі. Зейд бин Харисада радиаллаху анху алғаш иман келтіргендердің бірі. Кейін 4-ші азат болған құлдардың ішінде алғашқы болып мұсылман болды. Онымен бірге әйелі Умму Айман да мұсылман болды.
Абу Бәкір радиаллаху анху мұсылман болғаннан кейін дереу жақсы көретін жолдастарына барды. Оларды да мұсылмандыққа шақырды. Сахабалардан Осман бин Аффан, Талха бин Убайдулла, Зубайр бин Ауам, Абдуррахман бин Ауф, Саад бин Абу Ваққас сияқты ұлы тұлғалар Хадишадан кейін мұсылман болғандар еді. Бұл 8 кісі алғашқы мұсылмандар деп аталды. Бүгінгі шығарылымда осы жерден аяқтайық. Келесі шығарылымда кездескенше сау болыңыздар. Айтпақшы, келесі шығарылымда да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірбаяны жайлы шығарылым болады.